Данил Мусабаев әлем чемпионатынан қос бірдей алтын медальмен оралды ел намысын қорғаған жерлесіміз жаттықтырушысы владимир вертянкинмен бірге біздің түсіру тобымызбен кездесті толығырақ тілші бені материалында. ну и вот долгожданное появление Данила мусабаева казахстанец сейчас на подготовке өткен жылы Азербайжан жерінде халықаралық чемпионат батут гимнастикасынан әлем кубогының кезеңі өтті дүбірлі додаға еліміздің намысын қорғауға данил де қатысты байрақты бәсекеге еліміздің атын танытуға төрт спортшы қатысқан болатын дегенмен жерлесіміз топ жарып финалға шығып жекелей секіруде қола жүлдеге қол жеткізді ал биыл спортшы бакуде өткен батут гимнастикасының әлем кубогында екі алтын медальды қанжығасына байлады жиырма жастағы данил жеке есепте елу тоғыз бүтін екі жүз қырық жинап испаниялық хорхе мартин мен француздық алан морантені басы бозып, бірінші орынға тұрақтады ол синхронды секіруде Алиев пен жұптаса өнер көрсетіп екінші алтынды жеңіп алды ұпай саны елі бір бүтін 490. Перед тренировались жарыстың басталуына 18 сегіз күн қалғанда біз дәл осы жерде қызу дайындыққа кірістік дайындықтың пайдасы тиді ұшақтан түсе салып дайындыққа кірісеміз жеңіс оңайлықпен келмейді ақшта іріктеу шаралары өтеді дәл сол жерде париждегі олимпиада ойындарына лицензия алатын боламыз спортқа кішкентай кезімнен әкем жетелеп әкелді қауіпті болғанымен осы спорт түрі Данил Мусабаев қарағанды қаласына жақында ғана оралды келе сала спортшы бірден жаттығуға кіріскен мұндай кесте оңай еместігін Мусабаев мойындап тұр. дегенмен келесі жарыстарға дейін уақыт аз биылғы жазда байрақты бәсеке португалия жерінде өтеді қатарынан қос бірдей сайыстың бірі спортшының ұпай санын жинауға мүмкіндік береді осы арқылы ол лицензияға қол жеткізбек ол үшін данил күрделі комбинацияны дайындайды он элементтен тұратын бес үштік комбинация қалғандары қос сальто бұл үшін белгілі бір секіру тігін бағындыру керек ақсәуле еділқызы миржан жұмамұрат николай шевелев бесінші арна